Анда барам жоқ, мында барам жоқ деп, дарханалардың табалдырығын тоздырған тұрғындарға тығырықтан шығар жол табылды. Алты қабаттан тұратын мына бетперде көбіретті және бұны қайта-қайта қолдануға мүмкіндік бар. Қаладағы тігін цехтары кешелі бері екі ауысыммен жұмыс істеп жатыр. Дәкеден бір тігінші тәулігіне 50 дана маска тігет. Ал мақта өнімінен күніне 100 медициналық бетперде дайындалып жатыр. Барлық қызметкерлерге бетперде кию міндеттелгендіктен тапсырыс берушілер саны көп дейді тігіншілер. Задействованы также надомницы. Еліміздегі төтенше жағдайға байланысты әкімшілік тарапынан бөлінген матаның әр 1000 метрінен 2600 дана медициналық маска дайындаймыз. Өндіріс орындар мен кәсіпорындар және тұрғындар тарапынан тапсырыс келіп жатыр. Медициналық бетперде дәкемен қатар мақта матадан тігіліп жатыр. Бұл маскаларды жуып үтіктеп қайта қолдануға болады. Бағасы да қол жетімді 350 теңге. Сонымен қатар тапсырысы көбейген цехтарда қазір тігіншілерге сұраныс артты. Чрезвычайным положением города Актюбе. Тұрғындарды медициналық маскамен қамтамасыз ету үшін тігіншілер қажет. Осы мақсатта үй шаруасындағы қыз-келіншектерді шеберханаға шақырамыз. Айта кетейік, бұл бастама өңірдегі бетперде тапшылығы мәселесін шешуге бағытталған. Әсем Самбаева, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.